Кеше кешке жергілікті құлагер командасы өз айдынында ақтөбеліктермен екінші ойынын өткізді. Қарымта кездесуде жерлестеріміз қарсыластарынан басым түсті. Тартысты өткен матчта Петропавлдық ұжым қонақтарды 5-1 есебімен тізе бүктірді. Жеңістен кейін Александр Троицкийдің шәкірттері 4 ұпаймен турнирлік кестенің 4-ші сатысына тұрақтады. Енді келесі ойын қазанның 23-ші өтпек. Онда құлагерліктер атыраулық Бейбарыспен кездеседі.